біздің ғұламалар бірнеше шарт қойған. Құрбан шалудың уәжіп болуы үшін, құрбан шалудың мұсылман кісіге міндет болуы үшін бірнеше шарттар қойған. Ең әуелгісі мұсылман болу керек. Екіншісі, ол кісінің бәлиғат жасына толу керек. Үшіншісі, оның ауқатты болуы керек, бақуатты болуы жағдайы. Жағдайы келу керек. Тұрмыстық жағдайы. Иә, онда шариғат бекіткен 85 грамм алтын мөлшерінде байлығы болу керек. 85 грамм алтын қолында бар, немесе 85 грамм алтынның көлеміндегі ақшасы бар. Төртінші шарт, ол кісі жолаушы болмау керек. Біздің елде былай деп ойлайды. Үйдің үлкені шалса болды, қалған бәріміз мойнымыздан түседі деп ойлайды. Барлығына кіріс көздері бар да бөліп бөледі. Жеке-жеке. Жеке-жеке. Бірақ үйде үлкен ақсақал айтады, мен бүгін құрбан шалам, бәріміздің атынан деп ұра салады. Бәрінің мойнынан түседі. Бәрінің мойнынан түседі деп ойлайды. Сөйтіп құрбан шалады. Ол бәрінің мойнынан түспейді. Ол мысалы, құтырет сенің балаларың. Мысалы, сенің 5 ұлың бар, 2 қызың бар. Бұлардың барлығы сенің балаларың балаларың. Бірақ бұлар әрқайсысы бөлек-бөлек жұмыс істейді. Фирмада жұмыс істейді, әрқайсысының ісі бар. Бұлардың әрқайсысының өзінің ақшалары бөлек-бөлек. Сіз тұрып, мен сендердің аттарыңнан құрбан шалам деп айта алмайсыз. Бұлардың жетеуінің жағдайы келсе, жетеуі бөлек-бөлек құрбан шалу керек. Ал егер ішінде кейбіреулерінің әлі жағдайы жетпесе, мысалы, кенжеңіз әлі студент. Сіздің шалғаныңыз соның атына да сауап барады.